Жағыпар Қадыров бұл көлікті екі ай ішінде құрастырып шығарған. Негізінен ескі көліктердің қосалқы бөлшектері мен су айдайтын ескі моторды пайдаланған. Шағын трактордың артықшылығы жанармайды көп жемейді, әрі басқаруға да ыңғайлы. Құралдары әр жерден алынған еле бұрынғы дүйжектер, шопандардан қалған бұрынғы зит деген дүйжек. Солардан сосын қалғандар жаңағы ескі машиналардан елердің құрастырылып осы тыңнан ойдан шығарылған. Шөп шабуыл несі жақсы. Шеберге оның баласы Алтынбек көмектесіпті. Шағын техникада 12 аттың күші бар. Өзінен бірнеше есе ауыр көліктерді де оңай сүйрей алады. Тағы бір ерекшелігі 220 вольт электр энергиясын бөлуге қауқарлы. Бұл техниканы қымбат қаржыға сатып алғысы келгендер мен басқа көлікке ауыстыруға ниеттілер де болған. Бірақ өнертапқыш бас тартыпты. Жеке қожалықтағылар қызығушылық танытып, жаңағы менің ішіне істеуге жақсы екен. Соған жаңа үлкен трактілерін досынды, айырбастауға. Онымен бірақ әкеп келіскен жоқ. Бұлай жаңағы сатуға дағын істеп, сосын бұлай жасапты бердік, бірақ онымен енді ыңғайы туған жоқ. Ал мына көлікті өнертапқыштар 6 айда құрастырған. Негізінен «Жигули» мен «УАЗ» автокөліктерінің бөлшектері қолданылған. Қазір әкелі балалы қос шебер аулаларынан көлік жөндеу орталығын ашып, пайда тауып отыр. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едігеев, арнайы Таңшолпан бағдарламасы үшін Ақтөбе облысынан.